Сәлеметсіздер ме балалар? Қазақ тілі мен әдебиеті сабағына қош келдіңіздер. Бүгінгі сабағымыз бөлім су тіршілік көзі. Сабақтың тақырыбы судың маңызы. Бірінші сабақ. Сабақтың мақсаты. Тақырыпты тірек сөздер арқылы болжау. Бүгінгі сабағымыздың жаңа сөздермен таныс болайық. Тыңдаймыз, қайталаймыз. Тамшы, капля, қоры, запас, тіршілік көзі, источник жизни, маңызы, значение, важность, қырау, иней. Балалар, жаңа сөзбен таныс болдық, қайталап шықтық, Ондай болса, тақырыбымызды бастамас бұрын, тақырыпқа оралмас бұрын, мына сұрақтарға жауап берейік. Балалар, су қандай зат? Судың иісі бар ма? Түсі қандай? Судың пішіні ше? Судың дәмі бар ма? Егер суға қант немесе тұзды қоссақ, дәмі өзгере ме? Судың қандай қасиеттерін білесіңдер? Су қандай зат? Су түссіз, судың иісі жоқ, сұйық зат, судың пішіні жоқ, судың дәмі де болмайды. Егер қант пен тұзды қоссақ, дәмі өзгереді. Қант қоссақ, су тәтті болады, тұзды қоссақ, тұзды болып шығады. Судың қандай қасиеттерін білесіңдер дейді. Су қатты, сұйық, бу түрінде кездеседі. Балалар, судың адам өміріндегі маңызы қандай? Қанекей ойланып көрейікші. Судың адам өміріндегі маңызы өте зор екен. Ол дененің ыстығын реттейді екен, зат алмасуға көмектеседі екен, организмнен керексіз қалдықтарды шығарады екен, организмімізге нәрлі заттарды сіңіруге көмектеседі екен, және тыныс алу үшін оттекті ылғалдандырып тұрады екен. Бұған қосымша тағы да көптеген маңызы бар. Айтылым бірінші тапсырма. Жұмбақты шеш, жұмбақтан суреттерде кездесетін сөздерді тауып, сөз тіркесін құрастыр. Мен сұйықпын да, мұзбын да, тамшысымын жаңбырдың, оюланған қыраумын, жылымын да, салқынмын. Шөлдесең кеуіп кенеген, мейіріңді қандырдым, сыйлаймын мен тазалық, рахат беріп денеңе, айта қойшы кіммін мен? Ал қанекей балалар, жауабын табайық. Өте жақсы, жарайсыңдар. Жауабы су. Ендігі кезекте балалар, жұмбақтағы сөздерді мына суреттермен сәйкестендірейік. Сұйық. Қай суретке сәйкес келеді? Мұз. Қай суретпен? Шөл. Нешінші суретте? Жаңбыр тамшысы. Өте жақсы, жарайсыңдар балалар. Жазылым екінші тапсырма. Оқы. Кестедегі сұрақтарға жауап беретін сөздерді тауып жаз. Француз ұшқышы жазушы Антуан де Сент-Экзюпери пошта таситын ұшақта қызмет еткен. Ол Тулуза, Касабланка, Аргентина, Оңтүстік Америка, Дакар, Сахарада ұшақпен пошта тасқан. Ол соғыс кезінде Шахара шөлінде біраз уақытын өткізген. Судың маңызын жақсы білген ұшқыш, сенің дәмің де, түсің де, иісің де жоқ. Сені ешкім де сипаттап бере алмайды. Сенің не екеніңді білмей-ақ, сенен рахат табады. Сенің өмір үшін қандай маңызды екеніңді сөзбен айтып жеткізуге болмайды. Себебі сен өмірдің өзісің, деген болатын. Сусыз біз өмір сүре алмаймыз. Су біз үшін өте маңызды әрі қадірлі. Сондықтан суды үнемдеп қолданайық, достар. Кім, не, қайда, қашан, не істеді деген сұрақтарға жауап беретін сөздерді ұяшықтарға
орналастырамыз. Ал балалар, ойымызды қорытындылай келе, мына сөйлемдерді жалғастырайық. Маған қызықты болды. Бұл қиындық туғызды. Осы мені ойландырды. Осы сөйлемдерді толықтыра отырып, келесі онлайн мектеп платформасына өтейік. Содағы берілген бүгінгі тақырыпқа сай тапсырмалармен жұмыс жасаймыз.